Тут тапсырысымыз қашан келеді? Тасташы телефоныңды. Сен точно тапсырыс бердің ба? Иә, тапсырыс бердім ғой. Звондашы курьерға. Сәлеметсіздер ме? Келсеңіздер қазір. Келдіңіз ау, не болды соншама? Ұзақ жүрдіңіз ғой. Сэндвичті берсеңші енді. Қас, қас. Менің ең сүйікті эл сэндвичім қайда? Не мынау? Мынау не? Бағанадан бері осы үшін кешігіп жүрген сияқтысың ғой. Ужас. Қас, қас, бір минут. Болшы, тез, тез. Мынау сен кімсің? Мынау не істеп тұрсың? Сэндвич қайда? Кешіріңіздер, мен сіздердің Элла сэндвичтарыңызды жеп қойдым. Шыдай алмай қалдым, өте дәмді екен. Сен сонда қуасың ба? Біз күтіп тұрмыз ғой. ЛЛЛ нағыз тәтті екен, иә. ЛЛЛ қазақ сэндвичі. Аш болсаң, өз өзіңе ұқсамайсың. Әлде ол Сникерстікі ме еді?